Мемлекеттік рәміздер күніне орай Астанада адам құқықтарын қамтамасыз ету жолдары талқыланды. Бүгінгі таңда елімізде 300 мыңнан астам нормативті құқықтық акті бар. Оның басым бөлігі азаматтардың құқығын қорғауға арналған, бірақ оны қолдана алмайтындар көп. Яғни халықтың құқықтық сауаттылығы төмен дейді заңгерлер. Осы мәселені бүгін Конституциялық және Жоғарғы сот, Бас прокуратура мен түрлі қоғамдық ұйымдар өкілдері талқылады. Олардың айтуынша тұрғындар арасында құқықтық сауаттылықты арттыруға заңды және оның қолданылу аясы кеңейту мақсатында арнайы сарапшылар тобы жұмыс істеп жатыр. Дегенмен нәтижесі көңіл көншітпейді. Біз заңның бар екендігін басымызға бір күн түскен уақытта, қиналған уақытта ғана іздей бастаймыз. Бізде мынау жаңа заңгерлер ұйымы деген бар. Ал құрамында мыңға жуық жаңағы кәдімгі кәсіби заңгерлер, зейнетке шыққандары бар, қызмет істеп жүрген, солардың барлығы адамдарға, мүдделі адамдарға жаңа көмек көрсетуге құқылы, жаңа міндетті жаңа. Сонда біз пайдалануымыз керек.